Абайдың Жидебай бөрлі мемлекеттік музейінде облыстық инновациялық әдістемелік орталықпен бірлесіп, Абайтануды оқытудың ерекшеліктері тақырыбында ғылыми әдістемелік семинар ұйымдастырылды. Семинар жұмысына Абай облысы білім басқармасының өкілдері, Семей, Аягөз қалалары мен Ақсуат, Үржар, Жарма аудандарының мектеп ұстаздары қатысты. Бүгінде жас ұрпаққа саналы мағыналы тәрбие мен білім берудің маңызы зор. Осы ретте қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың терең мағыналы рухани қазынасын, өлеңдер мен қарасөздерін оқушылар арасында насихаттап, бойларына сіңіру үшін түрлі шаралар ұйымдастыру қолға алынды. Бұл ретте ұстаздардың да кәсіби шеберліктерін арттырып, жинақталған тәжірибелерін бөлісу үшін қаламызда жыл сайын түрлі тақырыпта семинарлар өткізіледі. Әрине, қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімдері, ол енді ұлтымыздың қазақ тілін әдебиетті оқытқан кезде, ол енді қазақтың бас ақыны Абайды оқыту ол хақ. Оның ішінде Абай тану пәні жаңағы оқушыларға Абайдың шығармашылық мұрасын ұсыну арқылы қазақ әдебиетінің классигінің, қазақ әдебиетінің жауһарларын Абай арқылы сабақтасып, Абайдың шығармалары арқылы оқушыларға жаңағы Абай тануды оқыту қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімдерінің негізгі жаңағы миссиясы іспетті. Бүгінде ұстаздар қауымы Абайтану саласында жаңа бағыт-бағдарды ұсынып отыр. Ол үшін қазіргі жаңартылған білім беру саласының түрлі әдіс-тәсілдері қолданылуда. Семинар барысында ұстаздар өздерінің тәжірибелерін ортаға салды. Абай мұрасы ұлттың рухани жаназығы. Абайдың даналық ойынан барлығымыз осы дәміз деп, әрқашанда өзіміздің алдында ұстаған шәкірттерімізді тәрбиелеп келе жатырмыз. Біріңді қазақ, бірің дос көрмесеңіздің бәрі бос деп Абай айтпақшы. Мектеп қабырғасынан бастаған ұрпақ санасына ұлттық бірегейлікті, руға, жерге бөлінбеуді, бірліктің маңызын ұғындырар болсақ, болашағымыздың да жарқын болары сөзсіз. Бүгінгі өтіп жатқан, мұражайда өтіп жатқан үлкен іс-шара, ауқымды іс-шара, бұл іс-шараның маңызы Абай шығармаларын жас ұрпаққа таныту, Абай шығармаларының оқыту ерекшеліктерін таныту. Қазіргі енді заманауи мектеп оқулықтарына қойылатын педагогикалық талаптарға сай білім алушының өзін ойландыра, іздендіре отырып, оқытудың белсенді тәсілдерін, жаңаша тәсілдерін қолданамыз. Абай даналығы халық даналығы. Ойшылдың мұрасы халқымыз үшін таусылмас қайнар көз іспеттес. Сондықтан Абай тану саласының жастарға берер азығы мол. Тек сапалы білім ғана талантты жастарға өркениетті болашаққа жол ашады. Жұлдызай Маратқызы, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы.